Саламатсыздар ма балалар? 1/30 есебімізде теңдеуді шешіңдер дейді. Бірінші есебімізде 0,12 азайтылған 2,5х тең болады минус 0,8. Минус 2,5х тең болады минус 0,8 азайтылған 0,12 болады. Минус 2,5х тең минус жағдайда екеуі де минус болса қосылады, бірақ минустан қойылады, 0,192. Енді x тауып үшін x тең болады. Екі жағына бөлеміз. Оны 0, екі жағына минус 2,5-ке бөлеміз. 0,368. Бұл бізде бірінші есебіміз. Енді екінші есебімізде 4,8х азайтылған 0,3 тең болады 4,2 көбейтілген 0,5. 4,8х азайтылған 0,3 тең болады. 4,2-ні 5-ке көбейтетін болсақ, 2,5-10, 4,5-20, 21. 2,1 болады. 2,1. Енді 4,8х тең болады. 2,1 қосылған 0,3 болады. 4,8х тең мына жерде қосамыз. 4, 2,4 болды. X'ті тауып үшін 2,4-ті бөлеміз 4,8-ге. Яғни 0,5 болады. Екінші есебіміз 0,5 болды. Немесе 10-нан 5 осылай жазылады. Яғни осылай да жазылады. Келесі үшінші есебімізде 1,4-3 азайтылған 5х тең болады 2,4-3 бөлінген минус 3,3-2. Мына жерде жай бөлшек айналдырып алайық біз. 4, 7 болады азайтылған 5х тең. Мұнда 4, 2,8, 8-ге 3-ті қосамыз 11 болады. Мұнда минус таңба 9, 3 болады. 9, 9-ға 2-ні қосамыз 11. Енді 7 бөлінген 4 азайтылған 5х тең 11 бөлінген 4 3 бен 11-дің орнына ауысады. Бірақ минус таңбаны жазып қояйық. 11 мен 11 қысқарады. 7 бөлінген 4 азайтылған 5х тең минус мына жерде 3 бөлінген 4. Минус 5х тең болады. Минус 3 бөлінген 4 азайтылған 7 бөлінген 4. Минус 5х тең болады. Ортақ бөлімі 4 болады. Мұнда 4 болады. Минус 3 азайтылған 7. Минус 5х тең болады. 4, мұнда минус болады. 2 бір-біріне қосылатын минус болғанда 10. Енді біз минус 5-ке бөліп береміз екі жағында. Сонда х тең болады. Минус 10 бөлінген 4. Бөлеміз 5-ке, 5-тің астында 1 бар ғой. Х тең болады. Минус 10 бөлінген 4. 1 бөлінген 5 болады. Х тең 5 пен 10 қысқарады бір-біріне. Минус болады. Мұнда 2 қалды. 2 бөлінген 4. Яғни 2-ге қысқартатын болсақ, х тең болады. Минус 1 бөлінген 2. Яғни бұл үшінші есебімізде осылай шықты. Енді төртінші есебіміз шығарсақ,
20х қосылған 0,4 көбейтілген минус 6,4/1 тең болады 4,3/2 бөлінген минус 4/1. 20х қосамыз 0,4 дегенді осылай жасақ болады. Көбейтілген мына жерде минус таңба 4 жай бөлшекке айналдырамыз. 6/4 оған 1 қосамыз 25 тең мында 3 4/12 12 2-ні қосамыз 14 бөлінген минус 4/1. Енді қысқартатындарын қысқартайық. 20х қосылған мына жерде бір-бірімен қысқарады. 4 пен 4 қысқарады. 10 менен 25-ті 5-ке қысқартамыз. Сонда мында 2 қалады. Мында 5 қалады. Яғни 5 бөлінген 2. Мына жерде таңбамыз өзгереді. Яғни таңбамыз мына жерде минус болады. Минус болады. Тең 14 бөлінген 3 болады. Орындар ауысады. 4 бөлінген 1. Бізде минус бар. Оны ескеруіміз керек міндетті түрде. 20х азайтылған 5 бөлінген 2 тең болады. 14-ті 4-ке көбейтетін болсақ 4 16 5 56 бөлінген 3. Бұл жерде минус. Енді 20х тең болады минус 56 бөлінген 3 қосылған 5 бөлінген 2 болды. Х тең болады. Ортақ бөлім берем 6 болады. Мұнда 2-ден, мұнда 3-ден. 56-дан 2-ге өйтем. 2 6 12, 2 5 10, ойда бір бар 11. Қосамыз 3 5 15. 20х тең болады. Минусты қойып қойын. Плюс минус болған жағдайда азайтылады да үлкен таңбасы қойылады. 112-ден 15-ті азайтамыз. Яғни 97 болды. 97 112 15-тен үлкен, сондықтан минус таңба қойылды. Бөлімінде 6. Енді біз екі жағында x тау үшін 20-ға бөлеміз. X тең болады. Минус 97 бөлінген 6 бөлеміз 20-ға. X тең болады. Минус 97 бөлінген 6 1 үстіге 20 астына түседі. X тең болады. Минус 97 бөлінген 120. Осымен есебіміз аяқталды. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Мына менде 7 деген сан түсініксіз болмасын. Егер пайдалы болса, лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер.